Барлығына салам, сіздермен Гусик. Короче, достар, мен видео басталмастан бұрын өзімнің каналыма подписаться кнопкасын басып және де колокольчикті басып кетулеріңізді сұраймын. Өйткені менің видеомды сіздер жіберіп алуларыңыз мүмкін. Және де мен видеоға қатты тырысамын, бірақ та ол рекомендацияға кірмей қалып жатыр. Сондықтан да лайк басып, соңғы видеоларыма подписка жасап кетіңдер. Сіздермен болған мен Гусик. Короче, видеоға кеттік. Йоу, барлықтарына салам, сіздермен Гусик. Короче, достар, бүгінгі видеода біз деген выживать ететін боламыз. Короче, мына выживание, мен сразу айта кетейін, мына выживанияға любой адам кіре алады, каналы бар ма, жоқ па, любой адам кіріп және ойнай алады бізбен бірге, көп адам болып. Бұл жақта ограничение жоқ адамға деген. Так, короче, міне уже бір адам бар бізде. Так, короче, оның үйі бар, қазір үйін көрсетейік. Бұл қазір сөйлей алмайды енді. Бірақ біз Дискордпен де ойнасақ болады. Короче, достар, бұл сервер кіру үшін тек сервердің IP-ін жазасыздар и, короче, сосын кіре бересіздер, иә. Бұның үйі, міне, міне үйім осындай да. Үйінде көр, обзор көрсет бізге, короче. Кірмеңдер, ей, сигнатор деп жазып қойыпты, короче. Мынау бізде бір адам, иә, мен подписчигім, короче. Сонда ол да ойнайды, міне, заттары бар өзінің. Короче, любой адам кіріп, мына жерде бірге ойнай аламыз, иә, выживание қызық болады. Бізде қазір бүгінгі видеода, короче, достар, оны түсіндіріп болдым. Әшке деген біз деген өзіме үй салатын боламын. Мына ауылдың любой үйін алып тұра берсеңіздер және де оны үй салып алсаңыздар болады. Короче, мына бала бүгін маған көмектеседі үй салуға. Короче, сен ағаш жинай бер бар. А, жоқ. Тас жинасай бар, иә. Тас жина, тас жина, жоқ. Кирка алып тас жинай бер. Так. Ал мен болсам, короче, бұл жақта ағаш жинап, қазір деген уже бастай берем. Балталарды алып алайын үйден барып. Так, короче, осы жаңағы баланың үйінен заттар ала береміз. Ана бала уже кетіп қалды. Менің қарным ашып кетті ішінде. Балды да, короче. Мынаны аламыз, так, жеп аламыз. Ана бала уже кетіп қалды, короче. Майнкрафттың дауысын шамалы жауып жіберейін. Так, ренжімесеңіздер. Так, звук, звук все осы. Шамалы азайтып қояйық. Болды, Майнкрафттың дауысын азайтып тастадым. Короче, өшіріп тастай салайын, болды. Ана бала тасқа кетті, мен қазір ағаш қазып уже неше үй сала беремін. Күн батып жатыр ма, не істеп жатыр өзі? Так, қара ағаштан салған дұрыс ау, иә, шамалы бір выделяться етіп тұратындай. Так, қара ағаштан. Кстати, достар, мына серверге мен кіргіземін ғой сіздерді ертең келесі видеода уже көп патырлатып, көптеу қылып. Сол кезде мынандай ағаштарды алғаннан кейін мынандай орнына егіп кетіңдер саженецтарын. Өйткені ағаштар азайып қалса, айдалаға барып жүріп қажет жоқ деп ойлаймын. Бәрімізге комфортно болған дұрыс қой. Так, опа. Так, ағаш жинап алайын мен онда шамалдайын. Короче, достар, уже 64-те ағаш тауып қалдым, осы жетеді деген ойдамын. Примерно ана бала келе берсе, уже мен деген салып бастай берейін, тастап кетсе, короче. Вот, короче. Так, мынандайларды егіп қояйын өзімде. Өзім айтып, өзім екпей кеткен ұят болады. Мына ішке бір егеміз, мына ішке. Мынаны алып, сосын тағы. Так, қай іште жоқ. Мынау түсіп қалып жатыр. Мына ішке егіп кетеміз. Короче, комментарияға жаза беріңдер, анау мынау ватсаптарыңды или ВКларыңды беріп, сосын серверге кіремін деп жаза беріңдер. Уже мен стрим жасап, сіздерді қосуым мүмкін. Сол серверге бәріміз ойнаймыз сол жерде. Так что комментарияға жазып кетіңдер бәріңе. Каналға подписаться етіңдер, а то жіберіп аласыңдар. Так, вот, нешеу? Ектім, иә? Так, ішке бір үйге салайын тағы. Вот, бастай берейін. Ана іште жаңа ит көрдім ба мен, ит па, бірдеңке көрдім, достар, короче. Так, опа, тауық. Ит па, бірдеңке көрдім, не бар ма екен ит? А, жоқ, басқа нәрсе көрдім. Кстати, бізде лава бар. Ойбай, түсіп кете жаздым. Ертең, қалай айтсам болады, обсидиан жасаған кезде сразу обсидиан іздеп жатпаймыз, алмаз тапсақ болды, ана ішке барып жасай береміз уже. Короче, іштен басып сала берейін. Анау бала келе ме екен? Так, бірінші онда салып бастай беремін мен онда. Так, мынаның бәрін ағаш қылмай ақ қояйын, маған басқаша ағаштар да керек болады. Осылай болды. Так, тағы шамалы. Все, короче, мынаны былайынан бүйтіп саламыз. Так, осы жерден бүйтіп шамалы төртеу, бесеу. Вот, ана көп ау или жоқ, нормально, көп болып кетті мынау, ондай дәу қылмаймын. Так, енді мына жерден былайынан бүйтейік. Так, сосын мына жерден бүйтейік. Ағаш тауып, анау бала келе ме екен? Так, соған барып қайтайын, короче. Тасын алып келсін. Тез тас салу керек қой. Ана жақта жүр ма ол тауып. Опана. Мышық үйретіп алу керек. А, келе жатыр ғой. Шетін ұстап алған. Голем біздің мына жаққа кетіп қалыпты ғой. Бош, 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 бош. Таптың ба бірдеңке? О, ойбай, неше стак қазып алғансың? Гравит, деймін, не мынау? Красавчиге, рахмет. Так, нормально, болды, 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 керек емес, ей, болды. Так, короче, достар, мынау 2 стак па, 3 стак па тас берді бізге. Так, значит, полный тас қыламыз, короче. Слайнаны мынаны тұрамыз да, істейміз, істейміз, істейміз. Так, осы жерде. Так, короче, достар, салып болдық, кирка алып алайын баладан, короче. Мынау болды уже, мынау столбтар болды. Енді қай жерге қалай салатын едім? Так, шамалы былай ұстайын, и былай қарай саламыз. Так, өзім сындырып тастайын. Ағаш берсең бе? Так, короче, мә, мына балаға бергеле ой. Так, мынау қоршай берсін, столбтарын сала берейін. Андай апара бересің ғой. Так, түсінетін шығар өзі. Енді мына жерге мен былай қоямын. Так, осы жерге столбын сала берейін. Бұл тағы біреу болды. Ой, хорош. Болды, болды, бұл жерге тиіспей ақ қой. Так, опана. Былай саламын ба? Жоқ, осылай. Осылай, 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 осылай. Так, дәу болып кетті мынау. Болды, короче, достар, салып болдық. Столбтарды, значит, есік қыламын деп тұр ғой анау өз бала. Негізі бұл жер есік болған, иә, шынымен дұрыс сияқты, или мына жаққа болған дұрыс па? Иә, сол жерде бола берсін есік. Так, значит, онда біз, значит, мен осылайынан жасап тастайын. Опана. Так, опа, тал шықты. Осылай, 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 осылай. Осылай, и осылай, осылай. Бүйтейік. Так, мынау слишком болып кетті. Болды. Так, короче, достар, міне 3 терезелі осындай болып шықты. Есік салдым ба уже? Базар нет. Болды, короче, достар, анау өзі салып жатыр, мен де, значит, салып тастайын. Так. А, бұл, кстати, значит, терезе болады, мен ұмытып кеттім. Осылай, значит, бір терезе, сосын іште бір терезе болады. Так, сосын осы былай салынады. Короче, лайктарыңды басыңдар, енді кіретін, выживанияға кіретін адамдар комментке жазып кетіңдер, қосып аламыз, короче. Осылай салып тастай берейін уже. Қанша салып кеттік, ё-моё. Так. Былай, былай, былай. Күн батып жатыр вообще. Кровать бізде жоқ. А, жоқ, жетілердің кровати бар. Так, мынаны былай, мына қалған жерді бүйтіп толтыра салайық. Бұл жерге еш сән керек емес. Мына мен бір өзім тұратын үй. Және де склад сияқты болады, короче, басқаларын кіріп шыға бересіңдер. Так. Крыша жауып тастайық. Ұйықтайын деп жатыр ана бала уже. Молодец. Мен де ұйықтайын барып, короче. Так. Мына кровать бар ма екен? Ай, ё-моё. Так, короче, достар, тұрдық, ұйқыдан тұрдық, біз ұйықтап алдық. Хопа. Житель тұрып бәрі. Мынау мал қоралар, малдар бар, короче, бізде тамақ бар әзірге. Әзірге уақытқа дейді. Мына үйіміз нормально шығып отыр, мынаны қараңдаршы, күшті шығып отыр, ә. Мынау деген күшті. Так, короче, мынау үзіліс болып қалды. Іште ағаш жете ма менде өзі? Брат, сен ағаш бар ма сенде? Қалды ма? Ағаш, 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 ағаш. Всё, қалыпты ғой. Так, 28 ақ па, короче. Жетпейді ау, е? Ағаш тауып қайтамын ау мен, короче, достар. Үйімнің артына бір елка сияқты қылып егіп қояйын мынаны. Опа. Так, осыны осы жерге мына жерге егіп қояйық, елка сияқты болып шығып тұрсын. Так, ағаш тауып қайтайын мен онда өзім. Мына ағашты сындыра салайын, мынау кіттай сияқты бір быт-шыт ағаш екен, бұл бомжарский. Сындыра салайық. Так. Так, болды уж. Үш жетеді, бір 20 ағаш шығады мынадан. Или 16 ма? А, 16 шығады екен. 40 ағаш жауып тастауға. Болды уже. 40 ағашым бар, мынаның бетін жауып тастауға жетеді. Короче, достар, уже түс болып жатыр. Осы үй жауып, сонымен сандықтарды істеп, видео бітейін деп тұр ғой. Так, жетпейтін сияқты мынау ағаш что-то. Қазір жетпейтін сияқты ғой. Жетпейді екен, короче. Мынау қанша бар? 16 ма, бірдеңе қалыпты, 19 ба, 20 ма. Так, мынау бірдеңе қылып тұр, афкаш жедік. Мен ағаш алып қайтайын. Кстати, менде мынандай ағаштар бар еді. Жауып жіберейін ба, төбесін? Жоқ, шырқ тесік болмай. Жауып жібере салайын. Тамақ жеп алайын шамалы. Қой ма? Кім өлтіріп тұр ананы? Анау өлтіріп ма? Зомби ма? Қасқыр ма? Қасқыр жүреді осы жерде. Тауып алу керек соны. Так, короче. Мынау ағашты сындырып алайын, осы ағашты. Так, короче, мен 28 ағаш жинап алдым. Ау, не болды, не болды, не болды, не болды? Ой, сенде ағаш бар ма? 12 ағаш бар екен, короче, өзі ағаш берді бізге. Так, сандыққа жетеді, зато осыған рахмет. Осының арқасында мен деген шамалы тезірек дамып жатырмын, иә. Мынаны салып болдық уже. Короче, достар, бірге кіріп, бәрін бірге дамимыз. Стекло жасап жатыр ол бала, красавчик. Молодец, стеклоны салып тастады уже. Факел саламыз енді қазір. Уголь әкеп, факел әзір керек емес. Короче, сандық салып бітіремін осы видеоны, иә. Так, сандық қалай салса екен, еді? Осыны алып тастаймыз, мынаны қойып кетеміз. Все. Так, біреу, екі сандық. Так, сосын тағы екі сандық. Бөлек-бөлегінен алайық. Так, мына біреу қоямыз, мына екеу. Сосын ішке екеу қоямыз. Вот, короче, видео бітті. Ей, қоштасып жіберейік, қоштасып жіберейік, далаға жүр. Жүр, жүр, жүр. Сендермен болған мен Костик. Короче, достар, давайте онда осы выживанияға қосылғыларың келсе, комментарийға жазып кетіңдер. Мен выживанияға қосылғым келеді, бірге ойнайық, анау мынау жасым бүйтім деп номерлеріңді қалдырып или ВК-ларыңды беріп кетіңдер. Иә, мен қосып алам. Скоро стрим болады. Осы выживанияны ойнаймыз бірге, так что каналға жазылып қойыңдар, стримге үлгересіңдер. Сол кезде не істеп тұрмын мынау? Кешір. Короче, бірге ойнайтын боламыз, ұра беріңізші. Все, короче, сендермен болған мен Костик, давайте.